Елге қызмет абыройлы міндет. Отан қорғаушылар күні бір топ ақтөбелік сардар жаңа әскери шенге ие болды. Ақтөбедегі екі мәрте кеңес одағының батыры Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғанысы күштері әскери институтындағы салтанатты шара туралы әріптесім Дархан Мектепбай тарқатады. Бүгінгі курсант ертеңгі ұшқыш Нұрболат Молдабек әскери оқу орнының 3-ші курс студенті. 2019 жылы Нұр-Сұлтан қаласындағы Жасұлан Республикалық әскери мектебін аяқтап, осында түскен, яғни ұшқыш болуды бала кезден армандаған. Мектепте оқу барысында осы ұшқыш боламын деген арманым болды. Және де сол кезден бастап өзімді жетілдіре бастадым, яғни дайындала бастадым оқуға түсуге. Физикалық тұрғыда және де білім жағынан өзімді шынықтыра бастадым. Кейін оқуға түсіп, қазіргі таңда 60 ұшу сағатым бар, 20-ның 24 сағатын жеке ұшқанмын. Қазір бұйырса осы жазда Балқаш қаласына ұшу практикасына, яғни өзімнің ұшу қабілеттерімді жетілдіруге барамын. Алдағы мақсаттар осы екі мәрте кеңес одағының батыры Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғаныс күштері әскери институтын аман-есен бітіріп, алғашқы офицер шенін алып, әуе қорғаныс күштеріне еңбек сіңірген ұшқыш болу. Түркістандық жігіттің оқу орындағы темірдей тәртіпке төселгені аңғарылады. Ол мұндағы оқу орнының сапасы жоғары екенін айтады. Бізде теория жағынан оқу болады, және де одан кейін жыл сайын, жыл біткеннен кейін практикалық тұрғыда дайындаламыз. Яғни, мысалға, бірінші курс оқып біткеннен кейін жаз уақытында біз практикаға ұшуға барамыз. Және де ол әр курс бітірген сайын, әр семестр бітірген сайын практикалар болып тұрады. Практикаға бармай тұрып, іште бізде оқу корпусында тренажерлар бар. Ұшақтардың тренажерлары бар, және де сол тренажерларда да ұшып, алғашқы қабілеттерді үйренеміз. Ал болашақ инженер Нұрғиса Ақбердиев болса, оқу орнын аяқтасам еліміздің келгелген аймағында қызмет етуге дайынмын дейді. Жоспарымен бөліскен ол мерекелік тілегін жеткізді. Мен осы Талғат атамыздың атындағы әуе қорғаныс күштері әскери институтында оқып жатқанымды өте мақтан етемін. Және де мен барша қазақстандықтарға айтарым, осы 7 мамыр отан қорғаушы күніменен осы барша қазақстандықтарды құттықтағым келіп отыр. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат тілеймін. Айта кетейік, аталған оқу орнының бүгінгі әлеуеті жоғары. Мамандардың айтуынша, мұнда тек еліміздің ғана емес, шетелден келіп оқып жатқан курсанттар бар. Негізі бізде 10-нан аса мамандар түрін дайындаймыз. Шамамен 700-ден аса курсанттарға арналған оқу орны. Біздің мемлекетіміздің әскери қауіпсіздігін қамтамасыз етуге толық жететіндей мамандар дайындауға мүмкіндігіміз бар. Материалдық базасы соңғы заманауи талаппен қамтамасыз етілген. Біз ұшқыштарды алдымен тренажерларда дайындаймыз, инженерлерді. Содан кейін жауынгерлік ұшақтарға, тікұшақтарға отырғызып дайындаймыз. Осындай өздерінің мамандық кәсібиліктерін әуе қорғаныс күштері әскери бөлімдерінде шыңдайды. Ол Қарағанды қаласында, Шымкент қаласында, Қазақстанның және басқа да қалаларында сондай әскери инженерлер бар, әскери бөлімдер бізбен бірге бірлесіп жұмыс істейтін болады. Әскери оқу орнының ұжымы отан қорғаушылар күніне үлкен дайындықпен келді. Салтанатты шараға ардагерлер мен байырғы ұшқыштар шақырылған. Мерекелік құттықтаулардан кейін бір топ сардарлар марапатталды. Жаңа әскери шенге ие болып қуанғандар бар. Солардың бірі Гүлмира Тәжіқанова. Әскери институтта 14 жыл жұмыс істеймін, қызмет атқарамын. 2008 жылдан бастап, бүгін мейрам қарсаңында мен кезекті әскери шен, аға лейтенант әскери шен алып тұрмын. Бүкіліне мейраммен құттықтаймын бәрін. Мейрамдар құтты болсын, елімізде тыныштық болсын. Бәріне саулық, амандық тілеймін. Салтанатты шараның соңы жас бүлдіршіндердің жауынгерлік рухтағы концерттік бағдарламасымен аяқталды. Дархан Мектепбай, Жанәділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.